Астана телеарнасының арнайы тапсырысы бойынша Қоғамдық саясат институтының интервьюерлері Ұлытау облысында да жұмыс істеп жатыр. Сайлаушылар арасында сауалнама жүргізген олар халықтың саяси мәдениетінің жоғары екенін, ел үшін маңызды шараға белсене қатысып жатқанын айтып жатыр. Аға буын өкілдері ғана емес, әсіресе жастар арасында белсенділік басым дейді. Бағдат Ералы 18 жаста, қазір студент, болашақ ұстаз, кезектен тыс президент сайлауын жаңа реформаның бастау деп санайды. Бұл сайлау біздің еліміздің тарихында ең ауқымды жаңалықтардың бірі. Ауқымды өзгерістің алдында тұрмыз, және де өзгерістер болып жатыр. Осы уақытта белсенділер, яғни жастар белсенділік танытатын уақыт. Арнайы Астана телеарнасының тапсырысы бойынша Қоғамдық саясат институтының интервьюерлерде жастардың белсенділігін атап өтті. Жетіден бастап осы сайлаушылардан сұхбат алу үстіндемін. Сайлаушылардың көңіл-күйі жақсы. Барлығы жұмыстарына баратқан кезде үлгеріп сайлауға қатысып, толыққанды дауыстарын беріп жатыр. Сұхбатымызды сарапшыларға жіберу арқылы қанша адам қатысқанын мағлұмат аламыз. Ұлытау облысында 140 мың адам дауыс беруші ретінде тіркелген, оның 500-нің мүмкіндігі шектеулі. Мұндай азаматтар өз үйлерінен шықпай-ақ сайлауға қатыса алады. Сайлау комиссиясының мүшелері арнайы орналарды олардың үйлеріне апарады. Екі комиссия мүшесі және бақылаушылар мембірға үйлеріне барып, жылжымалы орын арқылы дауыс беріледі. Сонымен қатар бізде мүмкіндігі шектеулі азаматтарға бұрыш дайындалған, онда барлық жағдай жасалынған, қажетті құралдармен, компьютермен. Ұлытау облысында шалғай ауылдар мен аудандар көп, сондықтан елді мекендерінде тегін қоғамдық көлік ұйымдастырылды. Айжан Қуаш, Жанайдар Рақымжанов, Астана Таймс, Ұлытау облысы.